Қостанай облысының шаруалары қаржы институттарына жеңілдетілген несиені қайтару ережесін өзгертуді сұрайды. Себебі алған қарыздың белгілі бір бөлігін субсидиялайтын мемлекеттің көмегі уақытында берілмейді. Соның салдарынан шаруалар 6%-дық несиені 24%-бен қайтарып шығынға батады. Былтырда, биылда жауын шашының салдарынан өнімнің сапасы төмендеп, оны арзанға сатуға мәжбүр болған диқандар мұндай қымбат кредитті жаба алмай қиналып жүр. Осыған байланысты олар қаржы институттарына қарыздарды өтеу ережесін өзгертуді ұсынды. Алдымен несиенің негізгі сомасын, содан соң 6%-дық үстемақысын төлейік. Мемлекет субсидияға қаржы берген соң қалған бөлігін жабамыз. Бұл мәселені шұғыл шешу қажет. Өйткені уақыт қысып барады, есеп айырысатын кез келді, бірақ қарызды қалай жабатынымызды тіпті білмей отырмыз.